Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгін ұлттық инновациялық жүйелер пәнінен екінші дәріс инновациялық өнімді қалыптастыру әдістері. Жалпы инновация дегеніміз бұл жаңа жетілдірілген өнім немесе технологиялар түрінде іске асырылған практикалық қызметте пайдалану кезінде сапалық артықшылықтарға ие әрі экономикалық және қоғамдық пайдасы бар ғылыми-техникалық нәтиже. Инновациялық бизнесте табысты қызмет атқарған көптеген менеджерлерде, инженерлерде, технологтар және басқа да тұлғаларда ең қажетті қасиет кәсіпкерлік ынта күшті болған. Мысалы соған келетін болсақ, General Electric компаниясында оның 600-ден аса патенттері болды. Және тек мамандандырылған менеджерлерге тапсырылған инновациялық жобалар ғана табысты аяқталған. Мысалы, Томас Эдисонның көптеген инновациялық идеяларын General Electric компаниясында өндіріске енгізген. Инновациялық менеджменттің тәжірибесінде компанияның инновациялық қызметін басқарудың, инновациялық өнімді жасау және игерудің түрлі әдістері бар. Инновациялық менеджмент әдістерінің ең көп тараған түрлерін былай қалыптастыруға болады. Инновациялық өнімді жасауға қатысты әдістер және инновацияның пайда болуымен таралуына әсер ететін әдістер. Инновациялық менеджменттің әдістеріне тоқталатын болсақ, яғни мыналар болып табылады. Инновациялық өнім шығару әдістері, инновацияның пайда болу және таралу әдістері, инновациялық инжиниринг, реинжиниринг, бренд стратегия әдісі, және функционалдық құн тоқталдау әдісі, бенчмаркинг әдісі, QFD әдісі, FMFE әдісі. Неге осы әдістерге жеке-жеке тоқталамыз. Функционалдық құн тоқталдау әдісінің мақсаты өнімнің сапасын жоғарылату, немесе қасиеттерін сақтай отырып, өндіріс шығындарын азайту. Егер жоғары сапалы инновациялық немесе модификацияланған өнім аз шығындармен өндіріліп шығарылса, функционалдық құндық талдау мақсаты толық орындалды деп есептелінеді. Көптеген технологиялық инновациялар өндіріс үдерісі кезіндегі түрлі шығындарды төмендетіп, шикізат пен энергияны тиімді, үнемді пайдалануға бағытталған. Өнім өзгермеуі мүмкін, бірақ оны жасайтын технология жақсарып, жаңартылуы мүмкін. Мысалы, өмірде күнделікті пайдаланатын тұрақты сұранысқа ие өнімдер, мысалы, қағаз, кітап, тамақ өнімдері және тағы басқа өнімдер жылдар бойы түбегейлі өзгеріске түспейді. Бірақ оларды жасайтын технологиялар жақсарып отырады. Функционалды құндық талдау қағидалары келесіндей, яғни функционалдық көзқарас, функционалдық құндық талдаудың басты қағидасы кез келген өнімді өндіру барысында немесе өткізу үдерісінде міндетті түрде негізгі және қосымша шығындардың болуы. Бұл жерде негізгі шығындарға өнім өзіне жүктелген қызметті орындауға арналған детальдарды жасауға кеткен минималды шығындар жатады. Қосымша шығындарға өнімнің жеке қасиеттерін қалыптастыруға тікелей қатысы жоқ шығындар жатады. Функциялардың салыстырмалы бағалануы инновациялық өнімнің және үдерістің пайда болу барысында қосымша шығындарды есептеу, тиімді техникалық әдістерді салыстыру арқылы шығындарды қысқарту. Әдіс жаңа техникалық шешім қабылдаумен ерекшеленеді. Талдау мақсаты жаңа сапалы технологияны енгізу арқылы шығындарды азайту. Келесі әдіс бұл бенчмаркинг әдісі. Ең үздік бизнес тәжірибелерін қолдану бенчмаркинг термині тек бір ғана мағынаға ие емес. Ол бенчмарк сөзінен шыққан. Ол нақты бір объектідегі белгі деген мағынаны білдіреді. Мысалы, кәсіпорынның бағытын анықтауда қазіргі кезде бенчмаркинг әдісі жиі қолданылып келеді. Осы әдісті қолдану арқасында бәсекелестерге қарағанда өнімнің, қызметтің және күнделікті тәжірибенің үздіксіз жақсарылып отыруына қол жеткізуге болады. Енді қазіргі таңда бенчмаркингтің 12 түрі бар. Оларға ішкі бенчмаркинг, бәсекеге қабілеттілік бенчмаркингі, қызметтік бенчмаркингі, процестік бенчмаркингі, жаһандық бенчмаркинг, жалпы бенчмаркинг, шығын бенчмаркингі, мінездемелік бенчмаркинг, тұтынушы
бенчмаркинга, стратегиялық, шапшаң және ассоциативті бенчмаркингке жатады. Айта кететіні, теория жүзінде бенчмаркингтің сала ерекшелігіне қарай 12 түрі болғанмен тәжірибе жүзінде ішкі бенчмаркинг, бәсекеге қабілеттілік, қызметтік және процестік бенчмаркингтің түрлері басым қолданылады. Тұтынушылардың мұқтаждықтарын өнімге айналдыру, яғни QFD әдісі арқылы кәсіпорынның жекелеген бөлімшелерінде тұтынушылардың мұқтаждықтары өнімге ендірілуі мүмкін және олардың түсінікті әрі жүзеге асырылуы қамтамасыз етілуі қажет. Олар тұтынушылардың көңілінен шығып, бағалы болуына бағытталуы тиіс. Тұтынушылардың қажеттіліктері мен сұранысын тыңдау және түсіну осы бағыттың негізгі ерекшелігі болып табылады. Яғни тұтынушыларды сұранысына көңіл бөледі. Тұтынушылардың сұранысы көбіне ортақ формада болады. Талаптар белгілі болған соң ол өнімді өндірілетін саладағы техникалық терминдерге аударылуы қажет. Яғни бұл әдісте особенно, яғни тұтынушылардың қажеттіліктеріне көңіл бөлінеді. Бұл QFD артықшылықтары дәстүрлі сапа жүйелері жағымсыз сапаны минималдауға бағытталса, ал бұл әдістің артықшылығы көрінбейтін және көрінетін тұтынушылардың талаптарын іздейді және жоғары сапаны максималдайды. QFD көрінбейтін талаптар мен стратегиялық басымдылықтарды іске асырады. Нарыққа жаңа өнімнің шығу уақытын тездетеді. Тұтынушыны қанағаттандыру деңгейін арттырады. Әрине, оның кемшіліктері бар. QFD әдісінің кемшіліктері. Мысалы, бұл жапондық әдіс болып есептелетін. Яғни, жапондық өзге де басқару әдістері секілді батыстық іскер ортаға мәдениетке бағытталуда бір қатар қиындықтар туғызуы мүмкін. Клиентті қабылдау нарықты зерттеу жолымен анықталады. Егер нарықты зерттеу сапалы жүргізілмесе, онда шығарылған қорытынды бүкіл компанияға зиян келтіруі мүмкін. Қазіргі кезде тұтынушылардың қажеттіліктері тез өзгеруі мүмкін. Сондықтан клиенттердің қажеттіліктеріне ауқымды зерттеулер жүргізуге кеткен шығындар өзін ақтамауы мүмкін. Енді келесі әдіс бұл FMFA әдісі жаңа құрылым мен технология жасауда төменгі аталған жағдайларды біреуі немесе бірнешеуі туындағанда жүзеге асырылады. Құрылымда бұрын өндірілген өнімнен нақты айырмашылығы бар жаңа өнім шығаруды және ұйымның оны жүзеге асыру тәжірибесі болмаған жағдайда жаңа өнімдегі қолданылатын құрылымдық элементтер дайындалу барысында қиындықтар туғызса, жаңа өнімде ұйымда бұрын қолданылмаған материалдар қолданылса және ол бойынша тәжірибе болмаса, жаңа өнім жасауда жаңа технология қолданысы және оларды қолдану тәжірибесі болмаса, өндірісте айтарлықта техникалық үдеріске өзгерістер енгізілсе, өнімді дайындауды қауіпсіздікті қамтамасыз ету және қоршаған ортаға әсер етуіне байланысты жоғары талаптар қойылатын технологиялар қолданылса, өнімге әлеуметтік және қауіпсіздік пен сенімділігі жөнінен талаптар жоғары болса, сатып алынатын бұйымдар керекті элементтер мен материалдарды жабдықтаушылар қамтамасыз етуіне байланысты өнімнің сапасы кепілдендіріле алмаса, өнімді жасауда құрылымдар мен технологияларының өзгерісін енгізу нәтижесінде ұйым қызметтері өзгеріске ұшыраса. Келесі бұл инновация инженерингі деп аталады. Заманауи нарықта ұйымның ұзақ мерзім уақытында тұрақты және табысты қызмет атқаруы, тек сыртқы ортаның үздіксіз өзгерістеріне тез бейімделу, қайта құрылымдану арқасында ғана мүмкін. Ұйымның ішкі ортасында нақты бір жаңалықтарды құрылымдау кезінде де осы мәселелер, яғни бәсекеге қабілеттілікті арттыру үшін жаңалықтар енгізу мәселелері шешіліп жатады. Инженеринг ол ағылшын тілінен аударғанда білім ойлап табу дегенді білдіреді. Жаңа объект немесе жаңа үлкен жоба жасауда инженерлік кеңес беру қызметін білдіреді. Бизнес инженерингі компания мақсатымен байланысты қайта құрылымдауға және дамытуға бағытталған түрлі әдістер мен тәсілдердің жиынтығы.
Инновациялар инженеринги деген ұйым қызметінің тиімділігін арттыру үшін белгілі бір инновациялық өзгерістер қолдануға қатысты жұмыстар кешенін білдіреді. Реинжиниринг әдісі. Американдық ғалым Майкл Хамлер 90 жылы бизнес үдерістерінің реинжиниринги деген ұғымын ғылымға енгізе отырып, мынадай анықтама берген. Яғни реинжиниринг бұл түбегейлі өзгеріске келеді. Және компания қызметінің құны, сапа, қызмет көрсету секілді заманауи көрсеткіштерін жоғары деңгейде жақсарту үшін іскерлік үдерістерді радикалды жолмен қайта жобалайды. Экономикадағы кіріс пен шығысты реттеуші қызмет оны іске асыруға қатысты басқару үдерісін стратегиялық қалыпқа келтіру және оны ұйымдасу үдерісін алдын ала болжау болып табылады. Болжау бұл іс-әрекетті нақтылы экономикаға қатысты нысанның өркендеу қарқынын жобалау және оның өтілімін алдын ала есептеу дегенді аңғартады. Осыменен инновациялық әдістерінің дәрісі аяқталды. Назарларыңызға рахмет.